Алматының кейбір көп қабатты пәтерлері әлі күнге дейін жылусыз отыр. Қарт кісілер үйдің ішінде тон киіп жүруге мәжбүрміз дейді. Редакциямызға хабарласқан тұрғындар осылай деп шағымданды. Арна тілшілері жылусыз отырған баспаналарды аралап, Бұқараның базынасын тыңдап қайтқан еді. Алматы қаласы бойынша жылу маусымы бір апта бұрын басталғанымен, Түрксіб аудандағы мына көп қабатты үйдің тұрғындары пәтеріміз даладан да суық дейді. Кейбір пәтерлерде батареялар сол күйі жылымаған. Үйдің ішінде қыстық киіммен жүретіндерін айтады. Пришел отопительный сезон. Күн суытқалы екі апта болды, ал біздің үйлерімізге жылу әлі келмеді. Балалар мен қарттар көп тұрады, соңғы күндері мүлдем суытып кетті. Батареяларымыздың неліктен жылымай жатқанын біле алмай отырмыз. Қызмет көрсету компаниясы да үнсіз. Алматы жылу жүйелері мамандары жұмыстарын тыңғылықты істеп жатқандарын айтады. Үйдің ішіне жылу берілмесе, ол пәтер иелері кооперативінің кінәсі. Аталған компания мен кооператив арасында келісім шарт болады. Сол құжатта тараптардың міндеттері егжей-тегжейлі жазылған. Отопительный период начат 15 октября. Өздеріңіз білесіздер, қала бойынша жылу 15-ші қазанда берілді. Нақты бүгінгі мәселеге келетін болсақ, біздің тарапымыздан барлық талапқа сай жасалған. Ал үйдің ішіндегі мәселеге біздің араласуымызға құқымыз жоқ. Жауапты пәтер иелері кооперативі жыл маусымына жылдағыдай дайындалғандарын жеткізді. Тіпті 50 жылдан бері жаңармаған үйдің инженерлік жүйесінде ауыстырыпты. Пик төрайымның сөзінше, жылуға барлық пәтер қосылған. Тек су айналымы дұрыс болмауы мүмкін дейді. Жөндеу жұмыстары аяқталғаннан кейін жүйеде осындай ақау пайда болған көрінеді. Я заставила жителей, чтобы мы... Үйдегі инженерлік жүйені қалпына келтіруді мен бастаған едім. Өйткені ол үйдің жүрегі. Модернизация бағдарламасы арқылы жарты құбырды ауыстырдық, бірақ тек жертөледегі. Енді пәтерлердегі батареяларды жаңарту қажет. Ол осы үй салынғалы бері ауыспаған. Бар мәселе осы. Мы сейчас спустились. Жертөлінің кейбір жерінде құбырлар жоқ. Қазіргі пик оның болмағанын айтады. Ал осының алдындағы жауаптылар оны мүлдем алып тастаған көрінеді. Қазір енді пәрмен берілді. Жедел қызмет келіп, олқылықтың орнын түзету керек. Жылуы жоқ пәтерлердің батареялары жақын арада жылынады. Жетісу аудандағы 5 пәтердің тұрғындарда жылусыз отыр. Бірақ мұнда пик пен әкімдіктің қатысы жоқ. Құбыр да жарылмаған. Үйге толық жылу келу үшін бірінші қабаттағы радиаторды ашу керек екен. Ал ол жекеменшік пәтердің ішінде. Оған ешкім кіре алмайды. Өйткені аталған баспана қаладағы банктердің бірінде кепілде тұр. Пәтерге кіре алмай отырғанымызға бір апта болды. Соның кесірінен мына кісілер жылу ала алмай отыр. Бір ғана құбырды аша салу керек. Сонда бар мәселе шешіледі. Ал Бостандық ауданында да дәл сондай мәселе. Алайда ол үй арест емес. Тек пәтердің иесі табылмай жатқан көрінеді. Көктем 2-13 үйдің 4 пәтерінде бір құбыр бойынша жылу жоқ болып тұр қазір таңда. Оның себебі 31-ші пәтерде вентиль орнатылған, және сол пәтердің иесі үйінде жоқ. Қазіргі таңда мына учаскелік полициямен бірлесе отырып, пәтер иесін анықтау іздестіріп жұмыстарын атқарып отырмыз. Аудандық әкімдік өкілдері пәтер иесін көп ұзамай анықтап, тоңып отырған тұрғындардың үйіне жылуды береміз деп уәде етті. Қуан Нұрақын, Жанат Айтенова, Ялкунжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.